The fire burning, the fire burning, burning, burning. Әке. Не болды, балам? Мен бір сұрақтың жауабын таппай жүрмін. Қандай сұрақ сен мазалап жүрген? Нағыз еркек деген кім? Балам, нағыз еркек дегенді бар да үйге кір да шешеңнен сұра. Шешең айтады нағыз еркек кім екенін. Сұрадым ғой. Не айтты, мен деді ма? Жоқ. Нағыз еркек ол ертегі әлемінде деді ғой. Ертегіде ме екен? Иә. Қай ертегі екен? Ана ертегіше өз сүйгені үшін айдаһармен шайқасып құтқарып алатын ертегіше. Сол ертегіде екен. Шешең оттай береді сен. Енді? Нағыз еркек деген сол бір айдаһармен бір үйде тұру, бірге өмір сүру, сол нағыз еркек. Не болып кетті? Ненің дауысы мынау? Сенің шешең ғой тамаққа шақырып жатыр, обед ішеміз дейді. Шай ішейік біз ұмыттым.